Қазақ елі Наурыз мейрамын бар сән салтанатымен тойлап жатыр. Көрісу күні басталған ұлық мерекенің әр күні ұлттық құндылықтарды дәріптеумен ерекшеленді. Күннің көзі әлі толық жібімесе де көктемнің алғашқы лебі есіп тұр. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев бұл мейрам туралы Наурыз ағайынды бауырмалдыққа, көрші қолаңды татулыққа шақыратын береке бірліктің мерекесі деді. Ұлыстың ұлы күнін біздің ел жаппай атап өтіп жатыр. Жер жерде той тойға ұласты. Наурыз мерекесіне жиылған жұртта шаршады ма? Мынау керемет күн бүгін, ұлыстың ұлы күні, мінекей құтты болсын, мереке жағынан болсын, мінекей ежелден тойланып жатқан мереке болғандықтан, мінекей халық жиналып, мінекей халықтың бас қосу күні бүгін. Мінекей бүгін бірлік күні, Қазақстан халқымыздың Наурыз мейрамы құтты болсын. Наурыз құтты болсын, ақ мол болсын.